Қазақстанда түрлі қылмыс жасап сотталса да мерзімінен бұрын шартты түрде босап шығатын шенеуніктердің ісі халық жадында. Әсіресе талай жылға сотталып, артынша 2 ай өтпей босап шыққандар жетерлік. Елді дүрліктірген аршулы сот істері Тенгриньюс тілшісінің материалында. Ескерту, өтелген жаза мерзімдері сот үкімі шыққан күннен бастап есептеледі. Сот шешіміне дейін шенеуніктер уақытша ұстау изоляторында немесе үй қамауында отырған болуы мүмкін. Қуандық Бишімбаев. Ол 10 жылға бас бостандығынан айырылған. Алайда ол тура 1 жыл 7 айдан кейін бостандыққа шыққан. Күні кеше ұлттық экономика экс-министрі Қуандық Бишімбаевтың бостандыққа шыққаны хабарланды. Айта кетсек, Бишімбаев былтыр 2018 жылдың наурызында 10 жылға бас бостандығынан айырылған. Ол пара алу және ақша жымқыру істерінде айыпты деп танылған болатын. Бишімбаевтың сот ісі 4 айдан аса уақытқа созылды. Онымен бірге бұл істе 20 адам сотқа тартылған. Олар Бәйтерек Девелопмент акционерлік қоғамының экс-қызметкерлері, кәсіпкерлер және құрылыс компанияларының өкілдері. Оны мерзімінен бұрын босату туралы шешім шығарған Шымкент қалалық Абай аудандық соты артынша бұл қаулыны былай деп түсіндірген. Шымкент қалалық Ішкі істер министрлігінің қылмыстық атқару жүйесі комитеті мекемесінде сот үкімімен жазасын өтеп шыққан Бишімбаев шартты түрде мерзімінен бұрын босату туралы өтініш жазды. Қылмыстық кодекстің 72-ші бабының 1-ші бөлігі бойынша ол босатылды. Қылмыстық кодекстің бұл бабына үңілсек, онда былай деп жазылған. Бас бостандығын шектеуді немесе бас бостандығынан айыруды өтеп жатқан адам осы баптың 3-ші, 4-ші және 5-ші бөліктерінде көрсетілген мерзімдерді 300-інде өтегеннен кейін қылмысымен келтірілген залалды толық өтеген және ол жазаны өтеудің белгіленген тәртібін қаскөйлікпен бұзбаған жағдайда шартты түрде мерзімінен бұрын босатылуға жатады. Сондай-ақ Қуандық Бишімбаевтың осы уақыт бойы ешқандай ереже бұзбаған 4 рет мадақталғаны айтылады. Осылайша экс-шенеунік 10 жылға сотталса да тура 19 ай өткенде бостандыққа шықты. Серік Ахметов 10 жылға бас бостандығынан айырылған. Алайда ол тура 1 жыл 9 айдан кейін бостандыққа шыққан. 2017 жылдың 42-гінде Қазақстанның бұрынғы премьер-министрі Серік Ахметов бостандыққа шыққан. Ол Қарағанды облысы кетіндегі колониядан шыққан еді. Ахметов 2014 жылдың 14-ші қарашасында үй қамауына алынған болатын. Осы сәттен бастап Қазақстан үкіметінің экс-басшысы 20 адаммен бірге атышулы қылмыстық істің фигурантына айналды. Олардың қатарында әртүрлі деңгейдегі мемлекеттік қызметшілер мен Қарағанды облысының бизнесмендері бар. Сеніп тапсырылған бөтен мүлікті ұрлау, кәсіпкерлік қызметке заңсыз қатысу, қызметтік бабын асыра пайдалану және заңды кәсіпкерлік қызметке кедергі жасау бойынша айыпты деп танылған Ахметов 2015 жылдың 10-ші желтоқсанында 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Осылайша ол Қарабас кентінде жазасын өтеп жатқан. Алайда тура 1 жылдан кейін 2016 жылдың наурыз айында Қарағанды облысының сотында апелляциялық шағым қаралғаннан кейін сот Серік Ахметовке жазасын өтеу мерзімін 8 жылға дейін қысқартты. Осы кезде мемлекетке келтірген залал ретіндегі 2,5 миллиард теңгені Серік Ахметов толығымен өтейді. Ал 2 жыл өткенде, яғни 2017 жылдың 11-ші қаңтарында түрмедегі Ахметовтың атынан Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай рақымшылыққа байланысты өтелмеген жаза мерзімін қысқарту туралы өтініш сотқа түседі. Бұл өтініші де қанағаттандырылып, шенеунік 42 айында, яғни 10 жылдың орнына 1 жыл 9 айдан кейін бостандыққа шығады. Бауыржан Әбдішев 5 жылға бас бостандығынан айырылған, алайда ол 1 жыл 7 айдан кейін бостандыққа шыққан. Қарағанды облысының бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішев те мерзімінен бұрын бостандыққа шыққан. Бұл экс-басшы 2015 жылдың 11-ші желтоқсанында сотталған. Оған қылмыстық кодекстің 3-1 бабы бойынша айып тағылған еді. Нақтырақ айтсақ, заңды кәсіпкерлік қызметке кедергі жасау, қызметтік өкілеттігін асыра пайдалану, кәсіпкерлік қызметке заңсыз қатысу. Алайда облыстық соттың апелляциялық алқасы келесі жылы 14-ші наурызда жазаны жеңілдеткен. Оның мерзімі 3 жылға қысқарған еді. Артынша Әбдішев түзету мекемесінде 1 жыл 7 ай 25 күн болды. Ахметбек Ахметжанов 13 жылға бас бостандығынан айырылған шенеунік 3 жылдан кейін бостандыққа шыққан. Ал биыл сәуірде Қостанайдың экс-әкімі Ахметбек Ахметжанов мерзімінен бұрын бостандыққа шыққан. Басынан бастасақ, 2015 жылдың тамызында Қостанайда парақор шенеуніктердің атышулы ісі басталған еді. Бастапқыда қала әкімінің 2-1 орынбасары ұсталып, артынша Ахметбек Ахметжановтың өзі қамауға алынған. Шенеуніктер мен бірқатар бизнесмен бірнеше рет ірі көлемде пара алды деп айыпталған. 2016 жылдың қаңтарында басталған бұл қылмыстық істі бүкіл Қазақстан бақылап отырды десек, артық айтқанымыз емес. Сөйтсек, экс-әкім әр сатылған тендердің 10% алып отырған, ал мемлекеттік сатып алулардағы ірі лоттарда Ахметжановтың қолдауы болған компаниялар жеңіп отырған. Жалпы шығын 87 миллион теңге.
2016 жылдың 11 сәуірінде Ахметбек Ахметжановты сот 13 жылға бас бостандығынан айырған, сондай ақ мүлкі тәркіленіп, өмір бойына мемлекеттік қызметке келуге тыйым салынған еді. Бір жыл өткенде сотталған экс-әкімнің жазасы 13 жылдан 6 жылға өзгереді. Ал былтыр Ахметжанов қатаң тәртіптегі колониядан Қостанай маңындағы қоныс колониясына ауыстырылады. Биыл ақпанда Ахметжанов өтелмеген жазасын айыппұлға ауыстыруды сұрап, сотқа өтініш жазған. Оның өтінішін сот қанағаттандырмаған. Алайда бірінші инстанциядағы соттың қаулысының күші жойылып, 2 ай өтпестен сәуірде Жемқор шенеунік бостандыққа шыққан. Қорғас ісінің фигуранттары 17 жылға бас бостандығынан айырылған. Алайда олар 5 жылдан кейін бостандыққа шыққан. Қорғас ісінің белгілі фигуранттары Ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы полковнигі Талғат Жақаев пен Алматы облысы бойынша кеден комитеті департаментінің экс-бастығы Құрманбек Артықбаев биыл қазан айының басында бостандыққа шыққан. Артықбаев пен Жақаев Семейдегі ОВ-156-да 14 мекемесінде жазасын өтеген. Тенгриньюс кезет тілшісінің сауал хатына берген жауабында Шығыс Қазақстан облысы сотының судья координаторы Назгүл Рахметуллина бұл мәліметті растап берді. Оның айтуынша, президенттің 30-шы қыркүйектегі жарлығы бойынша сотталғандардың өтелмеген жазасы айыппұлға ауыстырылған. Естеріңізде болса, қосбасшы 2014 жылдың сәуірінде Алматы облысында сотталған. Сотта олардың ұйымдасқан қылмыстық топ құрғаны және кеден аумағында экономикалық контрабанда айналысқан дәлелденген. Атышулы істе жалпы 45 адам сотқа тартылған. Оларды 35 адвокат қорғаған. Соттың дауы бір жылға созылып, судьялар үкім шығару алдында 1500 том іспен танысып, 600 видео жазбаны қарап шыққан. Ал куәгер ретінде 600 адам сотқа қатысқан. Жақаев 17 жылға, ал Артықбаев 14 жылға бас бостандығынан айырылған. Осылайша Жақаев 17 жылдың орнына 5 жыл, ал Артықбаев 14 жылдың орнына 5 жыл ғана жазасын өтеген. Қанат Сұлтанбеков. Ол 10 жылға бас бостандығынан айырылған. Алайда экс-шенеунік 2 айдан кейін бостандыққа шығып, 2 миллиард теңге айыппұл төлеген. Былтыр 2018 жылдың ақпанда Қазақстан инжиниринг басқарма төрағасының экс-орынбасары Қанат Сұлтанбеков жазасы айыппұлға ауыстырылып, үкім шыққаннан кейін бар болғаны 2 айдан кейін бостандыққа шыққан болатын. Сот 2017 жылдың желтоқсанында оны 1 миллиард теңгеден аса қаражат көлемінде пара алу ісінде айыпты деп танып, 10 жылға бас бостандығынан айырған. Алайда 2 ай өткенде, яғни 2018 жылдың ақпанында жоғарғы соттың қылмыстық істер жөніндегі сот алқасы сотталушының апелляциялық шағымын қарап, оның 10 жыл жазасын 2 миллиард теңгеден аса айыппұлға ауыстыруға шешім қабылдаған. Біз бүгін сіздерге жазасын толық өтемей бостандыққа шыққан экс-шенеуніктер жайлы баяндадық. Арнамызды үзбей бақылап, лайк басып, пікір жазуды ұмытпаңыз.